Біздің бүгінгі тақырыбымыз ақпарат және ақпарат түрлері. Ақпарат сөзі латын тілінен аударғанда information, түсіндіру, баяндау, ақпарат алу, түрлендіру, сақтау, жөнелту және пайдалану тәсілі туралы ғылым. Енді ақпарат дегеніміз не? Ол ақпарат сақтау, өңдеу, жеткізу және пайдалану нысаны болып табылатын қоршаған әлемде болып жатқан мәліметтер мен өзгерістер. Ақпаратты қабылдау тәсілдеріне келетін болсақ, біз өзіміздің дене мүшеміз арқылы ақпаратты қабылдау мүмкіншілігіміз бар. Бірінші көру мүшесі арқылы ақпаратты қабылдайды екенбіз, екінші есту мүшесі арқылы, дәм сезу арқылы және сезіну иіс сезу арқылы, мұрын арқылы, осы өзіміздің 5 мүшеміз арқылы ақпаратты қабылдау мүмкіншілігіміз бар. Ақпарат түрлеріне келетін болсақ, ақпарат бізде 5 түрлі болып бөлінеді. Ең алдымен сан түрі, мәтін, графикалық, дыбыс, бейне болып 5 түрге бөлінеді. Енді сан түріне келетін болсақ, біздің сандық түрлі ақпарат ол айналадағы әлем нысандарының сандық сипаттамасы, мысалға адамның жасы, салмағы, бойы, халық саны, пайдалы қазбалар, тағы сол сияқты ақпараттар сандық ақпарат түріне жатады. Енді мәтін түрлеріне келетін болсақ, ақпараттың мәтіндік түрі ол барлық тілде жазылған, басылған мәтіндер мәтіндік ақпарат болып саналады. Мысалға, газет, журналдар, кітаптар. Енді графикалық ақпарат түріне келетін болсақ, графикалық ақпарат ол суреттер, картиналар, сызбалар, карта түрлерінде беріледі бізге графикалық ақпарат. Ақпараттың дыбыстық ақпарат түріне келетін болсақ, ол біз еститін барлық адамның сөзі, музыка, құстың сайрауы, жапырақтың сыбдыры, тағы сол сияқты дыбыстар ол дыбыстық ақпарат түріне жатады. Енді бейне түріне келетін болсақ, суреттердің тізбегі, фильмдер, мультфильмдер, осы ақпараттар бізде бейнелік ақпарат болып бөлінеді. Бейнелік ақпарат түріне жатады. Енді ақпараттың қасиеттеріне келетін болсақ, ақпарат бізде 4 түрлі қасиетке ие. Ол өзектілік, толықтылық, бағалылық, түсініктілік. Өзектілікті анықтай кететін болсақ, ол дәл осы сәтте құндылығы бар ақпарат. Толықтылық ол дұрыс шешім қабылдауға немесе түсінуге арналған толық ақпарат. Бағалық ол көзделген мақсатқа жету үшін қажетті ақпарат. Түсініктілік ол кімге арналған болса, сол адамға түсінікті тілде айтылған ақпарат. Міне ақпараттың осындай 4 түрлі қасиеті бар. Енді ақпарат алудың арналарға бөлінуіне келетін болсақ, біздің мүшелеріміздің ең көп пайызы, ақпаратты қабылдау пайызы, біз 81% көзімізбен ақпаратты қабылдайды екенбіз. Ал мұрын арқылы біз тек қана 4% ақпарат қабылдау мүмкіншілігіміз бар екен. Ал тілімізбен дәм сезу арқылы 3% ақпарат қабылдау мүмкіндігіміз бар. Енді қолымызбен сезу мүшелері арқылы біз 2% ақпаратты қабылдаймыз. Құлақ мүшесі арқылы біз 10% ақпаратты қабылдау мүмкіншілігіміз бар. Енді осы өзіміздің дене мүшеміз 5 мүшеміз арқылы иіскеу, дәм сезу, есту, көру мүшелеріміз арқылы біз ақпаратты қабылдау мүмкіншілігіміз бар. Енді ақпараттың белгілеу түрлерімен тағы бір бөлісе кетейік. Ақпаратты қабылдау түрі. Ақпараттың берілу түрі және ақпараттың қабылдау түрі. Егер көбейту кестесі болатын болса, бізде ол қандай болады? Ол
сандық ақпараттың қабылдау түрі. Сурет, автобустың қозғалу сызбасы ол графикалық. Күннің күркіреуі ол қандай? Бізде дыбыстық ақпаратты қабылдау түріне жатады. Оқулықтағы өлеңдер ол бізде мәтіндік ақпаратты қабылдау түрге жатады. Теледидардағы жарнама ол бейнелі ақпаратқа жатады. Мінекей, осылай ақпараттарды қабылдау бізге әртүрлі болып бөлінеді. Енді егер сабақ түсінікті болатын болса, бірінші біз түсіндім, не болмаса сұрақтарым бар, мүлдем түсінбедім. Осы 3 смайлик арқылы маған сабақта түсінгендеріңіз туралы мәлімет берсеңіздер, және де қандай да бір сұрақтар қойғыңыз келсе, жазып кетсеңіздер болады. Уақыт бөлгендеріңіз үшін рахмет. Сабақ түсінікті болса, сау болыңыздар.